Мініп ту алған ұлттық жобасын қолдау мақсатында Қобыланды батыр жырынан үзінді оқудың отбасылық эстафетасын қазақ радиоларының басшысы Құрманбек Жұмағалидің отбасынан алып, Англия қазақтары қоғамының төрағасы Абдусалам ағамыздың отбасына және Олимпиада чемпионы Бақтияр Артаевтың отбасына жолдаймыз. Ат үйірінен адасқан, қалың қыпшақ тізіліп, қоңса қоңыз жарасқан, әліп таңба қыпшақтың атағы озған алаштан. 80-ге жасы келгенше бір бала көрмей Тоқтар бай қайғы менен қан жұтып, ақылынан адасқан. Шөл иесі сұңқар қияссыз, еш нәрсе көрмейді дүниеден. Өткенім бе деген тұяқсыз, Тоқтарбайдың зарына қалың қыпшақ қайысқан. Әулие қоймай қыдырып, етегін шеңгел сыдырып, жеті пірге танысқан.